Облыс әкімі Дархан Сатыбалды өңірді сапалы ауыз сумен қамтуда кемшілік жіберген жауапты басқарма басшысы мен аудан-қала әкімдерін сынға алып ескерту жасады. Кемкеттікке жол берген басшыларға қатаң тәртіптік шара көрілетінін ескертті. Нысандары уақытылы тапсырылмаған және олқылық анықталған Шардара, Ордабасы, Келес аудандары мен Арыс қаласының басшыларына жұмысты жандандыруды тапсырды. Ауыз суды 25 жылдың соңына дейін 100% біз қамтамасыз ету керекпіз. Бағанағыдай 88-ні бір жылдан бері конкурс өткізе алмай тағы бірдеңке отырған ол болмайды. Басқа амалын жасаңыздар онда. Жоқ, маған қарқынды жүргізілді болса тапсырылатын еді ғой, қарқынды болса. Неге жылдың соңына дейін тапсырмадыңдар? Срогы болды. Давайте шешім тауып беріңдер. Алып істетіңдер. Істемейтін болса онда бір жол шешім қабылдау керек. Болмайды бұл айдан. Тездетіңіздер. Маған шешім керек. Сосын қандай бізден көмек керек, бәрін жасаймыз. Бірақ сіздер өздеріңіз жұмыс істеу керексіздер де, анау еді, мынау еді деп сылтау айта берме. Бюджетпен ба, бюджетсіз ба, біз жасау керекпіз оны. Сумен кім жасай алмайды, жұмысынан кетсін. Задача поставлена, 25-м году 100% обеспечить водой. Бітті. Соны жасау керекпіз. Облыстың 91,3% сапалы ауыз сумен қамтылған. Биыл 47 нысанда құрылыс жүргізілсе, оның 37-сі жыл соңына дейін тапсырылады. Жыл аяғына дейін 22 елді мекенге сапалы ауыз су жеткізіліп, нәтижесінде тіршілік нәрімен қамтылған елді мекен саны 759-ға жетеді. Осы 70 елді мекен қалды дедік, қамтылмаған ауыз сумен. Соның расшифровкасын былайша айтқанда көретін болсақ, 14-інде құрылыс монтаж жұмыстары жүргізіліп жатыр, жаңа өзіңізге баяндағандай. 9 елді мекен бойынша жобалау сметалық құжаттамасы дайын. Бұл жаңадан қамтылатын елді мекендерін оны қазір бюджеттің нақтылауында республиканың жолдайтын боламыз. ЖСХ әзірленіп жатқан бізде 3 елді мекеніміз бар. Бұл Сарағашта біреу, Келес ауданында екеу. Сонымен қатар жиында ауыз су тарифтерін бекіту, су үнемдеу мәдениетін қалыптастыру, барлау жұмыстарын сапалы жүргізу, жобалаушы мекемелердің жауапкершілігін арттыру бойынша мәселелер талқыланып, ұсыныстар айтылды.